Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев 2021 жылдан бастап аңсаған сәби арнайы бағдарламасын іске қосуды тапсырған болатын. Осы орайда экстракорпоралды ұрықтандыруға бөлінетін квотаның саны 7000-ға дейін артты. Осылайша мыңдаған отбасы бала сүю бақытына ие бола алады, ал барлық шығын мемлекет есебінен төленеді. Бағдарламаның жүзеге асуы, қатысу шарттары және жолдама алу туралы толығырақ алдағы бейнематериалда. Статистикаға сүйенсек, Қазақстандағы әрбір 6-шы отбасының баласы бола алмайды екен. Сол үшін де бедеулік елдегі әрбір 5-ші ажырасудың себебі болып табылады. Қазақстандағы отбасылық демографиялық жағдайды жақсартуға аңсаған сәби бағдарламасы өз үлесін қосуда. Ол өткен жылдан бастап нөмірі 7-ші Тараз қалалық емханасында іске асырылуда. Мұнда бүгінгі күні 230 жүкті әйел тіркелген, оның 112-сі жоғары тәуекел тобына жатады. Жүктілік бойынша есепке алу, жүктілік бойынша оларды бақылау, тегін медициналық сапалы көмек көрсету барлығы Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігімен бекітілген нөмірі 92-ші акушерлік гинекологиялық көмек көрсету стандарты бойынша іске асырылады. Біздің нөмірі 7-ші қалалық емханада 5560 тууға қабілетті жастағы әйелдер тіркелген. Оның ішінде бүгінгі таңда 230 жүкті әйел есепте тұрады. Жүкті әйелдердің сапалы медициналық көмек алып, дені сау баланы дүниеге әкелу үшін емханада барлық жағдай жасалған. Аңсаған сәби бағдарламасы бедеулік диагнозы қойылған пациенттерге арналған. Оған отбасылық жұптар да, жеке адамдар да қатыса алады. Қазақстанның азаматы болуға тиісті және денсаулық сақтау министрлігі белгіленген медициналық талаптарға сәйкес келуі керек. Сондай-ақ бағдарламаға қатысатын адам міндетті түрде ерікті түрде жазбаша келісім береді. Биыл емханаға арнайы 7 квота бөлінген. Соңғы жылдары республикалық аңсаған сәби бағдарламасы бойынша облысқа жеткілікті көлемде ЭКО жасау үшін жеткілікті көлемде квота бөлінуде. Біздің емханада бүгінгі таңда 21 әйел бедеулік диагнозымен диспансерлік есепте тұрады. Былтырғы жылы 8 квота толықта игеріліп, оның ішінде 5 бала дүниеге келді. Биылғы жылы бөлінген 5 квота толықта игерілгеннен кейін біздің емханаға қосымша 2 квота игеріліп, бүгінгі таңда біз 7 квотаны толықта игердік. Айта кетейік, Қазақстанда экстракорпоральды ұрықтандыру бағдарламасы 2010 жылы қолға алынған. Оны медициналық көмектің кепілдендірілген көлеміне қосты, бірақ квотаның саны аз болған. Мағжан Орынбасар, Нұрлан Бектұрсын, Ерболат Жақаш, 7-7 News.